Отбасылық өмірдің қайнаған қызығына тағдыр бір тамшы у тамызып, шуақты күндерін шоққа айналдырғанына аттай 6 жыл болды. Өзегінен тепкен өмірге өкпе артуға еш қақы жоқ екенін Ақторғын түсінеді. Мойында 3 бала бар. Солар үшін кезіккен жұмысты шеңгелінен олжасын шығармайтын бүркітше жармасып алып, бір әулеттің 3 бірдей аманатын жалғыз өзі арқалап келеді. Бар тапқан тіршілігіне тек талғажау ғана, өзін ұмытқалы қашан. Әсем мүсінді әйел екенін есіне алғысы келмесе де, түн түссе тамыры тырысып, тынысы жиілей береді. Оның бар құпиясын жалғыз жастығы ғана біледі. Сол жастығын ары да, бері де жұмарлап, әр жеріне бір салып, әбден сарсаңға түседі де, ұйқыға кетеді. Күндіз кейде ерлерді көрсе денесін әлсіз діріл шарпып өтетін болды. Күндерден күн асқан сайын Ақторғынның еркекті көксеуі жиілене берді. Кейде қиялына ерік беріп, ойша әйелдік әлеміне күйеуін әкеледі. Бірақ іштегі жыбырлаған құрттар суық санасы су сепкендей басып тастап, өмірдің сүрлеуіне қайта салып жібереді. Бір жұмысынан шыққан соң кеш бата екінші жұмысына жүгіріп, жан таласып жүргенде жарнамаға көз түсті. Жұмыс жайлы қылт еткен хабарламаны жібермейтін әдетіне басып, көрсетілген номерге хабарласты. Жас суретші натурщица қажет екенін айтты. Беретін ақысы да тәп-тәуір, неге бармасқа? Мені онда кім танып жатыр? Жарты сағат жалаңаш отырамын да, ақшамды алып үйге қайтамын деп, өзімен өзі кеңесті де ертесі кешқұрым жұмысынан шығып айтылған жерге барды. Ескілеу сары үйдің қасына келіп телефон шалды. Кіре беріңіз. 2-ші қабат 5-ші пәтер. Ақторғын қысыла-қысыла 2-ші қабатқа көтерілді. Есікті сұңғақ бойлы, тегіс бетін қысқа тік басқан аққұба жігіт ашты. Денесі де көз тартарлықта екен. Оны шолақ жең ақ жейдесі одан сайын айқындап тұр. Ақторғын үйге кірді. Үйдің күлімсіз сасыған иісі жігіттің қоңыр тіршілікке шетін аңғартты. Жігіт бөлмеге қарай нұсқап, кіре беріңіз, қысылмаңыз деді. Ақторғын ала көлеңке бөлменің төрінде аяғы сынып бір жағына қарай қисайған диванға қарай беттеді. Оның артында ескі матадан тігілген шымылдық ілініп тұр екен. Ақторғын соның артына барып шешініп шықты. Суретші болса да еркек қой. Еркектің алдында шешінбегелі қашан. Суретшіге тура қараудан ұялып, бүктетілген күйе қырымен тұрып, қайтып отырайын деп сұрады. Сіз менен ұялмаңыз, мен сізге тек материал ретінде қараймын. Тізеңізді бүгіп, артқа қарап отырыңыз деді. Жас суретші жағымды дауыспен. Ақторғын суретші айтқандай амалмен отырды. Суретші қаламмен қағаз бетін әрлі-берлі сытырлатып жатыр. Ақторғынның аяғы талып кетті. Сол кезде суретші де, болды, киіне берсеңіз болады деді. Ақторғын жігіттен бір басқа бірдеңе күткендей отыра берді. Нәпсісіне 6 жылдан бері таңылған тұсауды ағытқысы келгендей, екі аяғын алдына қарай асықпай созды. Суретші оның қалауын сезгендей жайлап жақындады. Шашын сипап қолын иығына салды. Ақторғын ер адамның иісін аңсап жүргенін жасыра алмай, көзін жұмып шалқайыңқырады. Суретші жігіт екі түймемен ғана ілініп тұрған жейдесін үстінен жұлып алып лақтыра салды да, Ақторғынның мойнын ыстық жалынмен сүйе бастады. Ақторғын суретшінің жауырынын сипалай берді. Бейтаныс жігіт Ақторғынды қарулы қолмен өзіне қарай бұрып алып, қапсағай денесімен құшағына қысып балқытып жатыр. Жігіттің ыстық лебі Ақторғынды елтіп, әсер емеуріне тартып әкетті. Суретші Ақторғынды ыстық күрең шайды еріген тәтті балдай әбден жіпсітті. Тіршіліктің темір қазығы тәніне енгенде Ақторғын өмірден тоя тала бастады. Көзін жауын алар, қосанарының делдеген екі ұшына қызған темірдей тілін тигізген сәтте көптен кезенес кеуіп қалған Ақторғынның тамырына тоқ жүгіргендей бойы дірілдеп, ақ деп талқысып кетті. Жігіт те дене жүрісін баяулатып барып, артына қарай сұлқ түсті. Екеуі біраз үнсіз жатты. Ақторғын сол жерде жатқан ескілеу сүлгіге оранып алып, жуынуға кетті. Суретші есін жия алмай, есеңгіреп жатыр. Келіншек тез киініп сыртқа шығып, көлеңке боп жабысқан өз күнәсінен өз қашқандай, қайта-қайта артына жалтақтай қарап, ширақ басып күрмеуі көп, күйбең тіршіліктің күймесіне қайта кіріп кетті. Таңертең ғана күн ашық сияқты еді. Алатаудың иығына қалықтап кеп бір шөкім ақ мақта бұлт қонды да, түтіліп созыла берген. Алматының алаңсыз жұрты аяқты алшаң тастап жұмыс орындарына жеткенше шулы қаланың үстінен ақ нөсер жүгіріп өтті. Көшенің шаңын басып, ыстығын қайтаратын болды дескен аптапқа қақталған қала тұрғындары. Енді міне, тізеден көтерілген көл дарияны кешіп үйлеріне жетуге зар болып тұр. Бұндайда қоғамдық көліктің қарасы да батады.
Ал қала ішінде жолаушы табыс тауып табатындар қызмет ақысын шарықтатып жібереді. Таксистер. Бұл да өзінше таксист. Ескі Жигуліне мініп алып, ертелі-кеш көшеден адам аңдиды. Бірін анда, бірін мұнда жеткізіп салып, қас қарайы діңкелеп, құжырасына оралады. Өзде кәрі жолдас Жигулиде тозып біткен. Үйде науқас кемпір жатыр. Қазір қалада не көп, жүйткіген шетелдік жеңіл машина көп, жұлқынған жастар, көліктері де жұлқына жүйткейді. Жүрістен қала бастаған Жигулидің нәпақасын олар оп-оңай қағып кетеді. Бұған бұйыратын сол, өзі қатарлы кәрі құртаң, балалы әйел, бірлі жарым қалтасы жұқа студент, сараң саудагер, және бәрі бұның қыжылатты жайын жақсы білетін болса керек, барар жерінің жарты құнын айтып шіренеді. Бірінші вокзалға дейді жолаушы. Бұл басын жайғап, бірінші вокзалды алсынған болады. Қанша бересің, қанша сұрайсың? 700 теңге бола ма? Жоқ, 500 теңге. 500 теңге қай жыртығымды жамайды. Бірақ қайтар жолда біреу-міреу кездесіп қалар. Іле кетермін деп келіседі. Бірінші теміржол вокзалынан түскен соң жолаушы бүтін 10 000 теңге ұсынады. 10 000 теңгені ұсақтап, қайырымын қайтара алмаймын шырағым. Менде ұсақ болмай тұр. Апырая, әмиянның түбін қарап, көрші айналайын. Майда шүйте шығып қалар. Шығады екен, шалма 400 теңге басқа жоқ. Қарт таксист түнеріп келген жолмен кер салады. Ауа райының бүгінгі күрт құбылғанын, аспаннан нөсердің тоқтамай төгілгенін шал өзінше жақсылыққа жорған. Бұндай кезде Алматының астам тәкаппар, жұрты көлік таңдамайды. Сұраған бағаңа оңай келсетте тарта бер дейді. Бүгін қайткенде де жолым болар деп күбірлейді ол. Жаңбыр шайған Жигулиінің терезесінен алға ұмсынып. Алғашқы жолаушы ойдағыдай жолықты. Момышұлы көшесінің бойынан отырған жігіт Достық көшесіне дейін 700 теңге бермек болған. Межелі жеріне жеткен соң тура 700 теңгені алақанына салып, рахметін айтып түсіп қалды. Ал енді алып, шаһардың орталық көшесін сүзіп өтсе 700 теңгеден де артық ақша ұсынатындар шығып қалуы мүмкін. Әлде Достықты бойлап, төмен құлдилап, сосын қайыра өрілген жөн бе екен. Кәрі Жигулидің иесі осы бақытты құп көрген. Түнере түйілген қара, сұр бұлттың бауырынан сарылдап су төгіледі. Жаңбыр деген жауатын еді. Мынау әуеден ағып құйылып жатыр. Шамасы аспанның қайсы бір тұсы ашылып, жыртылып кетсе керек деп ойлады ол. Асықпай Жигулимен құлдилап келеді. Қазір анау аялдамадағылардың бірі емес, бірнешеу келіп есігіне жабысар анық. Ататай, жеткізіп тастаңызшы, апарып тасташы, сұрағаныңды берейін дейді олар. Әрине, бұл жеткізіп тастайды. Ақшаның соңына түсіп құныққанда неңесі жоқ. Тек әйтеуір қара-құра бірдеңе тауып қайтса болғаны. Өлместің күні. Жараған аттай жас кез емес. Бүгінгі тірлігінің бәрі түгендей түсіп түбін ойласа, осы бір кәсібіде дұрыста болған сияқты. Әйтпесе, таң атып кеші батып болмайтын кәріліктің жыбырлаған күндерін қайтып өткізер еді. Әне дегендей болды. Қолдарын көтеріп жан шырып келеді. Тоқтайын, үстемақы көлденең пайда тілеп не қылам? Күндегі бағамені қажет жерлеріне апарып қоямын. Ал енді ат басын іркейін. Сырғалы досы көне Жигулидің тежегішіне табан тіреген. Тоқтамады. Тежегіші қанша басса да тоқтай алмады. Шал сонда бірақ білген, ағып барады екен. Жигулидің бөксесі бұрылып, аунап кете жаздады. Әйтсе де Құдай сақтады. Қатты толқынға ұрынбай Жигули бір алып еменнің түбіне кеп тұмсығын тіреді. Көше жайылған сел көтеріліп кетпесе, мына еменнің діні қатты болар анық. Қария Алматыда тасқының қатты болатын бұрыннан біледі. Егер анау таудан құлап, ағатын өзендер өкіріп бас көтерсе бар ғой, бұны Жигулимен аунатып әкетуі де мүмкін. Сел машинаның дөңгелегін бауырын соғып биіктеп келеді де, терезесін шайып кері қайтады. Аспан күркіреп, әлде бір алып адамдар таудан тас домалатып жүргендей күтір-күтір етеді. Шал темекі тұтатып кемпірін ойлаған. Іле өзенінің өкінішпен өтіп келе жатқанын өмірінде ойлап кетті. Кемпірі бұның қойнына кемпір боп кірген жоқ әрине. Жастықтың қамсыз, мұңсыз, жауапсыз күндерінің бірінде табысыпты. Ұзаққа созбай бірден бас құрапты болды. Жылдар өте сыз қабақ, үнемі тұлданып, ренжіп отыратын әйелге байланып қалғанын бірақ білген. Әйелі балаға қанап бала таппады, не бұның басына еркіндік те бермеді. Ал бұл бедеу қатыннан кете алмады. Өйткені оған жаны ашитын. Неге екенін үнемі жаны ашып тұратын. Оны орта жолда қалдырсам, опасыздық істеген боламын дейтін өзіне. Сол үшін үнсіз, жым-жырт өмір сүруге үйренді. Кейін тіпті еті өліп кеткен, таң қаларлығы еңкейген шағында, егделткен қарттыққа бет бұрғанда өзіне өзінің жан ашитын шығарды. Тоқ мықынын ойнатып, былқ-сылқ еткен бикештерді жетелеп, көшеде
салқам күліп бара жатқан жігіттерге қызғана қарайтын шал күрсініп жіберетін. Шіркін жалған-ай, күрсінгенде кеудесін от қариды. Ойлап қараса, өмір осы екен деп, ырғын жұрттың ортасында ырық бағып жүре беріпті. Жүріп келе жатып, жаңбыр суы шетке шығарып тастаған Жигули сияқты шоңқиып қалған түрі мынау. Шал құнарсыз ойларға тізгін беріп, есіне түскен ескі күндерден есеп алып отырғанда, ымырт түйіріліп, қас қарайған. Сабалақ ауыр бұлттарды айдап, ызғырық жел соғып, жаңбырға малшынған қаланы бүрістіріп тастады. Аялдамаларда адам жоқ, көше жүргіншілерден арылып қалыпты. Мықшыңда битеріп жан далбасамен Жигулиін жолға шығарған. Қасынан жарығы көз қарықтырған машиналар дабыл қағып өте шығады. Шал иығанып иленіп біткен әмиянның ішіндегі барын есептеп келеді. Кешегіден 1300 теңге қалған, әлгіндегі 700 теңге, сонымен 2000 теңге, үстіне 500 теңге қосса жетеді. Соған қанағат. Тепкілеп мінуге үйренген кәрі сүйек көк Жигули күрк-күрк жөтеліп жолға түскен. Шал үйдегі дертті кемпірін ойлады. Бейшара, орнынан тұрып бір қасық қара суын іше алады ма екен, жоқ па? Күйі кеткен ескі құжырасын ойлап және қамықты. Іргесінен су жүгіріп кетпеді ме екен? Көңілі түсіп, қашқан аспандай құлазып, уайым жетектеген қария үйіне асыққан. Кенет алдағы аялдамада бүрісіп дір-дір еткен қызыл көйлекті қызды көріп қалды. Шалдың көзіндегі от әлі сөне қоймаған екен. Жолаушы тасуды кәсіп еткен тірлігінде ол жанарының осы жылтына шүкіршілік ететін. Қызыл көйлекті қыз қол көтеріп еді, қасына барып бір машина іркілді. Әкетті-ау деген бұл. Жоқ, машина сырғып кете барды. Қыз қалды. Лып етіп оң жақтан Volkswagen шыға келді. Осымен кеткен шығар деді. Қызыл өшіп бітпеген бағдаршамға қарап қойып шал. Бағасына келсе алады ма екен? Ол қызды қалдырып кетті. Жүрегі әнтек жиі қағып қызыл көйлекті қыздың қасына тақағанда Жигулидің тежегішіне аяқ тіреген. Жаңбырға міленіп әбден тоңдау байқыс. Сайына домостроительная деді қыз, аузы икемге әрең келіп. Отыра ғой. Жолда қыз машинаның пешін қосыңызшы деп сұраған. Бұл пештің қызуын жоғары кернеуіне жеткізе көтерді. Иек-иегіне тимей дірілдеген бой жеткен, біраздан соң шашын сілкіп бойын тіктеп отырды. Шал Желтоқсан көшесімен қуалап келді де Төле биге түсіп, қаланың ең шулы көшесі Сайынды бетке алды. Міне, Байтұрсынов көшесіне өтті. Қала жайнап жарқырап қалыпты. Тіршілігіне қайта орала бастаған сияқты. Үлкен билбордтардың бетіндегі жарнаманың жарығы шашырағанда үнемі күңіреттеніп тұратын Жигулидің іші жарқырап сала берді. Қыздың бойына жабысқан көйлегі кеуіп құрғап қалған ба? Кепкен көйлектің омырау тұсы тебініп алыпты, дертіп тұр. Ал Төле бидің Роза Бейкеевпен қиылысы бағана басына ілінген жарнамалардың базарма дерсің. Төңірек түгел жап-жарық, жарқ-жұрқ етеді. Жанға рахат сиқырлы сәулелер айнала қашып, жымыңдап шақырады. Жаңа байқады. Қыз артқы орындықтың тура ортасына жайғасыпты. Көйлегінің шолақ етегі түрле түскен. Шал салон ішіндегі айнадан көзін тайдырып әкетіп, өзін янаттай жөнелді. Кәрі төбет түрілген етекті ғана көрмей ашқарақ көзің ашылып қалған тақымның арасын кезіп кетті-ау. Қызыл көйлек болған соң, әйел баласы қызыл тіз киім киеді ғой. Сен сонда көріп үлгердің, кәрі азбан. Көз ойнап көңілі бұзғаннан кейін шал байсал табуға тырысты. Жастар осы сендер қызық сөйлейсіңдер деп әңгіме бастаған. Үзіп жұлып, орысша араластырылып бұлдырлап кетесіңдер. Жаңа Сайына дедің, дұрысы, Сайын көшесі ғой айналайын. Сайын деген ақын атаң болған. Айдар, Ағайдар деген ақынның өлеңін білесің бе? Білмейсің әрине. Сөмкесінен тарағын алып, таранып, боянып ретке келіп, сәнденіп отырған қыз үндеген жоқ. Жигули желді есті. Кәрі кеудеге де кенеттен жел біткендей шал өзінің желпіне сөйлеп келе жатқанын білмеді. Сайын мен домостроительный көшесі түйіскен тұсқа тоқтағанда қыз шалға «Сдачаңыз бар ма?» деп $100 ұсынды. Пәле деді шал қалбалақтап. Бұндай мол ақшаға қайтаратын сдача біздің қалтада қайдан болсын? 500 теңге болса бере сала ғой. Жоқ деді қыз салон ішінде бөксесін бұрып тастап. Содан соң саусағының арасына қысқан $мен шалдың мойнын қытықтады. Мен теңге ұстамаймын. Енді қайттық. Болмаса түсе ғой, келетін жеріңе келдің. Шалдың жаңа бір әзірде шайдай ашылған көңілін қайтадан тот басты. Ескі құжыра, дастархан шетінде құнжиып қана отыратын ауру кемпір. Әмиянында 2000 теңге. Мына қыз 500 теңге бергенде ғой, дәрісін ала барар еді. Таңертең бұл қалаға шығарда, дәрім таусылды, дәрі ала кел деген еді кемпірі.
Дәрісі дәрменханаларда 2500 теңге тұрады. Мен теңге ұстамаймын, деді қыз сөзін сабақтап. Мендегінің бәрі доллар. Қыздың доллар қыстырған саусақтары шалдың алқымына ойнады. Шал шалқалап көзін жұмған. Қыз шал отырған орындықтың сыртынан артылып кеп жүрегі атқақтай соққан кәрі кеудені құшағына алды. Демі жалынатады. Үлбіреген сүйірік саусақтар алқымынан төмен кетіп кіндіктің басына қайтқанда шал күндізгі нөсер жер әлемді алып төгілсе екен, жаңбыр үзілмей жауа түссе екен деп тіледі ішінен. Содан ары қарай тәні балқып, сүйегі жік-жігінен айырылып, рахат күйге бөлене берген. Сен қайырымды жансың, деді қыз сыбырлап. Егер бұл күнә болса, саған бұндай күнәға батуға болады. Дәрі алуға ақшасы жетпеген шал дәрменханаға соқпай үйіне қайтты.